Ал Павлодарда көк тайғақтың кесірінен 80-ге тарта адам жарақат алып, дәрігер көмегіне жүгінді, 20% ауруханаға жатқызылған. Қаланың коммуналдық қызметі көшелерге таңғы 5-тен бастап құм сеуіп жатыр, бірақ нәтиже шамалы. Жаяу жүргіншілерге арналған жолдар көк мұзға айналған, салдарынан екінші күн қатарынан мектептер онлайн оқып жатыр. Соңғы кездегі көк тайғаққа байланысты травматология пунктіне науқастардың келуі жоғарылады. Бұл яғни көктайғақ салдарынан адамдар тобық сүйектерінің қаржылы білек сүйектерінің сынықтарымен көбіне келіп жатады. Ол науқастардың жартысынан көбі амбулаториялық көмекке бағытталады. Драксинский район, трасса Алматы-Екатеринбург, 919 километр. Ақмола облысында 56 адам уақытша жылыны орталықтарына жайғасты. Олары блок бекеттерде жолдың ашылуын күткен жолаушылар мен жүргізушілер. Боранға байланысты бірнеше бағыт бойынша жолдар жабылған. Дегенмен шектеуге дейін сапарға шығып кеткендер болды. Сондықтан құтқарушыларға қар құрсауында қалған көліктерді шығаруға тура келді. Бір жүкті әйел перзентханаға және сырқат бала ауруханаға арнайы көлікпен жеткізілді.